Баршаңызға қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен мантаварка жоқ кезде осылай манты сияқты дәмді болып шығатын тағамның рецептімен бөліспекшімін. Олай болса видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші ыдысқа су құямыз. Суымыз салқындау болуы қажет. Одан кейін 1 ас қасық тұз, 1 штук жұмыртқа, барлығын жақсылап араластырамыз. Тұзымыз жақсы еруі қажет. Одан кейін қажетінше ұн салып, қаттылау етіп қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін осындай пакетке салып, июін қандыру үшін біраз қойып қоямыз, жарты сағаттай. Біз бұл кезде табаға күнбағыс майымызды құйып қыздырып, пияз бен сәбізімізді салып, жақсылап қуырып, бетін жауып, жай отта қуыратын боламыз. Одан кейін тартылған етіміздің үстіне осындай пиязымызды саламыз, және де дәміне қарай тұз, паприка, қара бұрышты салып, барлығын жақсылап осылай мұжып, араластырып дайындап қоямыз. Біздің жаңағы сковородкадағы сәбіз бен пиязымыз әдемі болып қуырылды. Енді оның үстіне помидор мен болгар бұрышын салып, тағы да жақсылап қуыратын боламыз. Томат пастасының үстіне 1 шай қасық осындай қантымызды салып жақсылап араластырып алам да, осы жаңағы қуырылып жатқан біздің подливіміздің үстіне құямын. Неге десеңіздер, томат пастасы бізде сәл қышқылтым дәм береді, сол себепті қантпен араластырамын. Біздің подливамыз әдемі болып қуырылып жатыр. Енді оның үстіне су құйып, тағы да жай отта қайнатамыз. Жұп-жұқа етіп жайылған қамырды осылай бокалдың көмегімен домалақтарға бөлеміз. Жаңағы домалақ қамырдың ішіне салу үшін тартылған етімізді де осындай домалақ бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Енді осы қамырдың ішіне салып, видеода көрсетілгендей етіп, жиектерін бүгіп шығамыз. Міне осылай барлығын дайындап алдым. Енді біздің бұл кезде жаңағы подливіміз әдемі болып қайнап, суы аздап татылған. Соның үстіне осылай рет-ретімен орналастырып шығамыз. Барлығын салып болған соң қақпағын жауып, жай отта пісіреміз. Біздің тағам дайын болды. Өте оңай жасалады. Өте дәмді болып шықты. Біздің отбасымызға қатты ұнады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыз, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Қош сау болыңыздар.